Жалкий мусорщик. У тебя неверная информация. Я мусор никогда не собирал. Я от него избавлялся. Бүгін біз 2012 жылы шыққан «Защитник» деген киноға шолу жасаймыз. Басты ролі тағы да Джейсон Стэтхэм сомдайды. Бұл киноның керемет екенін білесіздер ғой. Сол себепті де аяғына дейін көреміз. Ал, кеттік. Кино басында Мэй деген кішкентай қыз темір жол жақта кетіп бара жатады. Оны орыс бандасының адамдары алып кетеді. Сосын қызды ақ шашты шалға келеді. Әлгісі болса, маған айтасың ба деп жатыр. Мэй оларға, мен ештеңе білмеймін дейді. Мына шал болса, сен өтірік айтып тұрсың. Сандарды жаз дейді. Сөйтсе бұл Мэй деген қыздың есте сақтау қабілеті мықты екен. Сандармен жақсы жұмыс жасайды. Кішкентай кезінен бастап Мэй ұстаздардан асып кеткен. Бір күні оны ұстаздары басқа бір мектепке ауыстырмақшы болады. Ол достарымен қоштаспақ болып кетіп бара жатқанда оны Чанг деген жігіт алып кетеді. Басқа жақта басты кейіпкеріміз Люк Райт деген жігітті көрсетеді. Рингте төбелесіп қарсыласын ауруханаға бірақ жібереді. Әр жақта қарсыласының әйелі Люкқа ұрысып жатады. Артынан Люк осы төбелесті ұйымдастырушы жігітке барып, неге сен сондай әлсіз адамды шығардың дейді. Оған менеджері, сен керісінше мені тықырға отырғыздың. Сенің кесірінен енді мен орыстың бандаларына қарыз болып қалдым. Енді жауап беру керек болады дейді. Мэйді хан деген шал әкелткізген екен. Әлгі хан шал ол да сол сандар жайлы айтып жатады. Мэй қырсығып тұрғанда хан ашуланып, ата-анаңа қиын болады деп айта бастайды. Осы жерде Мэй өзінің шеберлігін көрсетеді. Сонда хан енді осыдан бастап сенің жаңа Чанг деген әкең болады дейді. Люк болса осыдан кейін қауіпті сезініп үйіне қоңырау шалып ескертіп келе жатады. Сосын үйіне бар бөлмеге кіріп қалса әйелі мерт болыпты. Әр жақта ақ шашты шалдың ұлы Василий өзінің адамдарымен келе жатады. Люк болса екі қабат әйелінің мерт болғанын көріп не істерін білмей қалады. Әлгілер болса сен бізге өте көп шығын жасадың. Сол үшін осындай болды. Бұның бәрі сенің кесірінен дейді. Қарасақ сенің бір жақының жоқ екен. Әйтпесе, оларды да алып кетер едік дейді. Байқа, енді кіммен дос боласың, сол азап шегеді. Бірақ сен әрдайым бұны тоқтата аласың. Тек қана пойыздың астына секір, болмаса у ішесің, солай өліп кетесің ау дейді. Таңдау сенде дейді. Сондықтан осы азаппен өмір сүре бер дейді. Артынан Люк пойызда жүреді. Қасына біреу келіп, сенің төбелесіңді көрдім, керемет дейді. Люк өзі ыңғайсызданып қалады. Люк жалпы көше тазалаушы болып жұмыс істейді. Қарапайым көше адамдары сияқты ортақ жатақ орындарға ұйықтап жүреді. Бір жігіт көршісі Люктің аяқ киіміне қызығып қарап қалады. Сосын өзінің аяқ киімін шешсе масқара болып жатыр екен. Люк оған жан ашып жарайды деп өзінің аяқ киімін бере салады. Келесі күні ұйқысынан оянса жаңағы жігіттің аяқ киімін біреу алып кетіпті, ал жігіттің өзін өлтіріп кетіпті. Полиция қызметкерлері келіп сұрақтар қойып жатады. Әр жақта хан Мэйге қағаздағы сандарды көрсетеді. Осыны жаттап ал дейді. Сосын Чанг ол қағазды жағып жібереді. Люк көшеде кетіп бір жатып бір жігітпен соғылысып қалады. Әлгісі байқап жүрмейсің бе дейді. Кейін Люк дүкенге кіріп ақшасын іздесе жоқ. Соғылысып қалған жігіт алып кетіпті. Люк болса соны есіне алып қарқылдап күле бастайды. Маңайда тұрған Марс деген полиция қызметкері оны далаға шығарады. Сосын Люкті танып қойып оны әріптестеріне әкеледі. Басқа жақта Чанг өзінің адамдарымен Мэйді көлігіне салып кетіп бара жатыр еді. Бір кезде бір көлік оларды қағып, сосын атыс жасай бастайды. Басқа жақта әлгі полиция қызметкерлері Люк тұрып жатады. Люк кезінде полиция қызметкері болыпты. Бәрі оны ұрып жатса, Люк өзін өзі ұрғызып қойып жатыр. Сосын кетіп қалады. Ал Мэйді сол басында көрсеткен ақ шашты шалға әкеледі. Маған сандар керек дейді. Мэй туралы ақпаратты Лин деген қыз айтып қойыпты. Лин болса Мэйге айта салшы, сонда кетеміз деп қояды. Бірақ бір кезде олар Линді атып тастайды. Василий болса әкем сабырлы, ал мен ондай емеспін деп тапаншасын Мэйге тақайды. Сонда бұл жерге полиция қызметкерлері келіп қалады. Әр жақта капитан Вулф деген кісі Чанг қоңырау шалып, біз оларды тауып алдық. Шарт бұрынғыдай ма дейді. Бір кезде Вулфқа әлгі шал қоңырау шалып, адамдарыңды алып кет, екі есе ақшаңды беремін дейді. Осы кезде Мэй қашып кетеді. Мэй көше бойы жүре кетеді. Басқа жақта темір жолда Люк тұрады. Жақыны жоқ, ешкімі жоқ, өмірде мақсат жоқ. Осылайша өзін өлтірмек болып тұрғанда жаңағы қашып жүрген Мэйді көріп қалады.
Артынан бандиттардың қуып жүргенін көріп, осы қызға көмектесейін деп шешеді. Люктің өмірінде жаңа мақсат пайда болады. Мэй пойызға мініп кеткен еді, артынан бандиттарды қуып кетеді. Сол кезде Люк та бірге еріп барып, бір-бірлеп бандиттардың көзін құртады. Бүкілін ұрып тастайды. Мусорщик, у тебя неверная информация. Я мусор никогда не собирал. Я от него избавлялся. Сосын Мэйге жақындап, бәрі жақсы ма дейді. Шошынған Мэй қашып кетеді. Жолда қашып бара жатқанда Мэйді сатқын полиция қызметкерлері ұстап алады. Сонда Люк жетіп келіп, оларды ұрып тастап, Мэйді көлікке отырғызып, не істедің соншама дейді. Сосын көлігімен қаша жөнеледі. Содан кейін Люк бүкіл бандиттарды құлатқан соң, ол қонақ үйге барып бір бөлме жалдайды. Қонақ үйде Люк қыздан бәрін сұрастыра бастайды. Сонда Мэй айта бастайды. Олар маған бір санды берді, соны жаттап алсын деді. Бір қызығы, бір сандар екі рет қайталанып келе береді дейді. Люк түсініп қойып, бұл сейфтің код сандары дейді. Бір кезде бұл жерге Чанг жетіп келеді. Қасында адамдар бар. Чанг қаруын алып шығады. Сонда бәрі айғайлай бастайды. Дыбысты естіген Люк осы жерден қашудың амалын іздейді. Чанг болса, бүкіл жұртты қорқытып атыс жасап жатыр. Полиция қызметкерлері жетіп келіпті. Люк та жетіп келіп Чангтың адамдарын төбелесе бастайды. Сол кезде жалғыз қалған Мэйді Чанг алып кетеді. Сосын бүкіл халыққа тез арада далаға шығыңдар дейді. Ол да халықпен бірге білдіртпей шығып кетіп қалады. Люк далаға төбелесіп шығып кеткен еді. Сосын полиция қызметкерлерінен қаша жөнеледі. Жолда такси жалдап ойлана бастайды. Сосын бір бандиттан алған телефонымен Василийға дауысын өзгертіп қоңырау шалады. Петрмін дейді. Василий болса сені метрода өлтіріп тастады емес пе дейді. Люк болса бет алды сөзге сенбе дейді. Мен әлгі қызды алып кетпес бұрын одан керекті сандарды алдым, кездесейік дейді. Мэйді Чанг ханға апарады. Хан оған сен сандарды ешкімге айтқан жоқсың ба дейді. Мэй болса жоқ деп еді, хан ашуланып сен өтірік айтып жатсың дейді. Чанг болса тағы да бір жалдамалы киллерге қоңырау шалады. Екеуінде келісім еді. Қысқасы біреу кодты айтады, онда ақша. Ал екіншісі басқа кодты айтады, ол жерде өте құнды зат бар. Василий отырған жерге Люк жетіп барып сол жердегілердің бәрін қырып тастайды да өзімен бірге Василийді алып кетеді. Сосын Василийдің әкесіне қоңырау шалып айырбас жасайық дейді. Буду с ним такое вытворять, что потом в зеркало не смогу посмотреть на самого себя. Әкесі болса өзінше ашуланады. Сонда Люк әлгі сейф туралы сұрайды. Бірінші сейфте 30 миллион доллар ақша, ал екінші сейфте 30 миллион доллар тұратын ақпарат екен. Осы сейфке жету үшін Люк өзінің бұрынғы әріптестерін шақырады. Сол өтірік сатқын полиция қызметкерлері. Арасында ең дұрысы дегені капитан Вулф. Бәрі бірге бір кафеге кіріп, атыс жасай бастайды. Сол жердегі бүкіл адамдарды қырып тастайды да, ең соңында бұлар ақыры сейфке жетеді. Сейфте ашатын сандар Люктің есінде қалған еді. Люк болса әлгілерге тапаншаларыңды жерге қойыңдар дейді. Сосын құлыпты ашпақ болып тұрады да бәрін атып тастайды. Тек Вулфты жарақаттап тірі қалдырады. Сосын Вулфқа қалған сандарды айтып сейфті ашады. Ішіндегі ақшаның бәрін алып сыртқа шығады. Полиция қызметкерлері келгенде Вулф оларға барып ішін қараңдар дейді. Артынан Люк Вулфтың қолын байлап, оны да көліктің артына Василиймен бірге жатқызып қояды. Сосын Люк Вулфтың бастығына қоңырау шалып, ақшаларың менде дейді. Сөйлесу керек, сенің адамыңмен сөйлесемін дейді. Сосын тікелей бағанағы келлерге байланысқа шығып сөйлеседі. Ақша менде, сен Чангпен кездесесің ғой. Онда маған керек біреу бар, соны алып кел, мен саған ақша беремін дейді. Екінші сейфте диск бар екен. Жаңағы киллер Чангпен кездесуге барып, сол жердегілердің бәрін атып тастайды да Мэйді алып кетеді. Осы кезде Люк бірден бағанағы Вулфтың бастығына барып, сол дискті алып қояды. Сосын келесі күні Люк жаңағы киллермен кездесуге барады. Әлгісі Люкқа қарап, кереметсің ай, таңғалдырдың дейді. Ақшаны да алдың, дискті де алып кетіпсің дейді. Кім соншама мына қыз саған дейді. Люк болса, бұл қыз өмірім дейді. Әлгісі ақша қайда дейді. Люк оған банкта болуы мүмкін, немесе сейфте, немесе көлікте. Саған біраз қиналу керек ол ақшаны алу үшін дейді. Екеуі де тапаншасын жерге қойып төбелеспекші болады. Сонда Мэй тапаншамен әлгіні жарақаттап, Люк оны аяғына дейін атып тастайды. Артынан Люк Вулфты босатады. Сосын екеуі Василийді шығарады. Люк Вулфқа 50 мың доллар береді. Көмегің үшін дейді. Мына итті әкесіне апарып таста дейді. Сосын артынан қалған 29 миллион долларды Мэй
ханға беріп жібереді. Хат жібереді. Қалғанын сосын жібереміз. Бірақ артымыздан аңдуды қоймасаң, біліп қой. Мен сенің бүкіл банктағы сандарыңды жатқа білем дейді. Хан осыны оқып, маған тез арада бұл жақтан кету керек дейді. Ал Люк пен Мэй екеуі дискті сатып, сол ақшаны банктарға салып қояды. Сосын Люк Мэйге осы жерден кету керек дейді. Мен бір жақсы мектепті білемін. Соған сені орналастырайық дейді. Сосын осылайша кино аяқталады.